Hello Қазақстан. Сіздермен мен бүгін Қанатбек Бексұлтан және Бекаш Шорнас достар. Бүгін өзіміздің Эона газеттегі летсплейімізді жалғастыратын боламыз. Бұл летсплейді машинаға челлендж, содан кейін қараңғысуды үйрететін боламын. Біздің бір бала жүр, Кенг дейтін. Достар, айтпақтай Эона газетте осы неме қыс мезгілі FPS басқан кезде қойылатын болады, бірақ мен қазір виза түсіп жатқаннан кейін FPS болса мүмкін қатуы мүмкін. Сондықтан сіздерге біраз жақсы сапалы видео болсын деп FPS алып тастадым. Қазір автосалонға барып бір машина алатын боламыз. Сол машинаға тюнинг жасап, одан кейін қараңғысы. Ойбай. Не істеп жүрсің? Йоу. Достар, негізі мен дұрыс емес. Міне достар, қазір серверде 80 адам отыр. Науда басып кетіп жүрміз. Айғамыз жүрміз. Тастардан қорғатын болып қой. GTA ойынға кіріп жатыр дейді, яғни нұрланға серверға кіріп жатыр деген ойдамын. 80 адам. Міне рейнджіктер мына жерде көріп тұрсыздар ғой дейме. Қазір бір машина сатып алатын боламын өзім. 99-да Анжол алып сәндедім. Қайтадан сәндейм әлде. Жоқ, жәрі 99 сәндейтін шығармын, себебі осы 99-ды алатын болам. Қазір қап-қарақ олайын. Жоқ, әлі қап-қарақ олған дұрыс қой деймінші де. Қыз алып қашу дейтін операция дейтін бір кино бар, білесіздер ғой деймін өздеріңіз. Сол кинода қара 14, жоқ, ол емес екен ғой, 25 теңгеде екен ғой. 25 теңгеде бір қара 14 бар, Қайраттың тектің ойнайтын киносы. Сол жүзеге 14 секілді әдемі қыламыз деген ойдамын, және Шумахер деп атшармыз. Ең алдымен бар подвескісін көтеріп тастаймыз, содан кейін қараңғысуды ең соңына қалдыратын боламын. Бірінші бүйтіп барамыз да телоға кіріп, мынаны 0.35-ке қойып тастаймыз. 0.35-ке қойдық. Міне достар, асы көтеріліп қалды кәдімгідей. Енді немеге барамыз, қалай айтсам болады, тонировкаға барып тонирін қойып тастайық, одан кейін номеріне қоятын болады секілдіміз, себебі қазір достар номер қойғанда қазір немеге бірінші номер қойық па, жарайды номер қойсақ, қандай номер қойсақ болады, бос дегенді қойық. Алдың лайфхактарында көрсеткен болатын, осыдан кетеміз кетіп қаламыз. Бізде ақша жоқ болса да бұл номер қойылады, себебі тегін секілді болып тұрады. Ойбай, не болды маған өзі, қайта машинамен соғып. Үйдің оң жағында аваринканы жағып қоямыз, машинамен починить етіп, мына жаққа шығып, қазір мен видео түсіп жатыр деген ойдамын. Егерде түспесе, онда бітті. Вообще тюнинг жасау дейтін видеоны түсірмейтін де шығамын. Тима кезет дегенмен жарыс келеді. Бүгін отшамызда дискісін қойып тастаймыз машинаға. Ол үшін мен өзім таңдадым. Мына дискіні қойып тастаймыз менше де. Әдемі ойды. Достар, битті қоймаңыздар, дискіні бит тигізіп кәдімгідей. Жоқ, ондай болса ол қате қойылатын болады. Кішкентайғана кішірейтіп біраз. Кішірейтіп, одан көбейтесіз де, пірмен де етіп етесіз. Міне достар, әдемі қойылды диск. Міне осындай тюнинг керек қой, негіз 99-дарға. Өте әдемі, ал енді қараңғысуды сіздерге көрсететін боламын. Чүт артын кішірейтіп басамыз ғой дейме, типа бұлпан секілді қып. Сен дұрыс емес бауырым, сен ажағымен жарайды. Телоға кіреміз достарым. Бәрі айтады, движокқа кіресіздер, 280-ге қойысыздар. Одан передний деген 4x4-ге қойысыздар да, ускорение тұра береді. Одан телоға кіресіздер, одан перемещение можете деп тұр ғой. Сол 0-ге қойысыздар да, зависение торможением дейтінді 0.15-ге қойысыздар. Одан резкость автостарттан 3-ге, одан колесаға кіресіздер де 0.8-ге қойысыздар. Одан 12-ге қоятын болысыздар. Одан кейін мына жерге 1-2-ге қойысыздар да, одан арада DBL деген телефон соғып қалған қарш. Қазір немеге артқы дөңгелегін кіргізіп тастаймыз. Артқы дөңгелек кірді ғой не?
Вот жылатын болды машинамыз. Так, подвескасын кішкентай түсіретсе келеміз. Вот осылай міне. Үф, достар, әдемі. Ал енді тексеріп көрейік, машинамыз қалай жүретін болды. 157-ден жаңа 157-ге апарат, негізі өз скоростьті мен қазір таран қостым. Одан кейін мен гелигім алдыңғы видеода қатты жүретін секілді істей алмаймын, достар, себебі бұл EON кезет жасалып жатқан кезде сервер обновление болар кезде мен осы серверға кіріп ойнап жүрдім. Сол кезде емір загрузка толтырып көліктерді алып скорость қойған болатын. Ол кезде скоростьқа шектеу жоқ болатын. Сондықтан қазір міне FPS басып көрейік, достар. Егер де қататын болса, осы жерден видеоны аяқтайтын боламыз. Міне, достар, FPS көріп тұрсыздар ғой, не әдемі ғой. Тез лайктарыңызды басып тастаңыздар. Алдыңғы видеода айтқан болатын, 20 лайк жинасаңыздар келесі видеоны түсіремін деп. Сіздер 20 лайк емес, одан да көп жинап тастапсыздар. Мүмкін осы видеоға 30 лайкты тез жинап тастайсыздар деген үміттемін. Келесі видео қандай видео болатынын өздеріңіз таңдаңыздар. Алдағы уақытта кино болады деген ойдамын. Первый лицамен өте әдемі да, достар. Так, кетеміз онда қазір. F2-ге басқан кезде, достар, далее дегенді басып, дайнаны үстіп қойық. Міне, кәдімгі қыс болды. Көрдіңіздер ме? Қандай әдемі қыс. Тұман. Міне, достар. Так, достар, сіздермен болған Бекаш шоу. Қош сау болыңыздар.